Barşanızga selam. Bugün sizlermen üy jağdayında burger jasaytın bolamız. Menmen birge bolıñızdar. Eñ aldımen burgerlerimizdiñ bolçkasın dayındaymız. Apara dayındaymız. Ol üşin sütke bir şay qasıq aşıtqış, bir şay qasıq şeker qosıp aralastırıp qoyamız. Aparamız köterildi. Endi sütke bir şay qasıq tuz salamız. Bir şay qasıq şeker qosıp 2 jumurtka salıp, sarı may salıp, aparan salıp, şumsak kamır eleyimiz. Қамырымыз жұмсақ елену үшін лопаткамен жақсылап араластырып аламыз, сосын барып қолмен жайлап елейміз. Қамырымыз елеп алдық, енді бетін жауып 1 сағатқа жылы жерге қойып қоямыз. Қамырымыз 2 есе көтерілді. Көріп тұрғандарыңыздай өте жұмсақ, үлпілдек болып шықты. Қамырымызды бірдей етіп 8 бөлікке бөліп шығамыз. Әр қамырымызды дөңгелектеп, видеода көрсетілгендей формаға келтіреміз. Енді пергамент қағазына қойып, үстінен кішкене басып шығып, бетін пакетпен жауып қоямыз көтерілгенше. Қамырымыз көтерілді, енді бетіне жұмыртқаның сарысын жағып, бетіне күнжіт себеміз. Енді қызып тұрған духовкада 180 градуста 20 минут пісіріп аламыз. Булочкаларымыз дайын, енді котлетті дайындауға кірісеміз. Тартылған етке тұз бұрыш сеуіп, қолмен жақсылап араластырамыз. Котлеттеріміз формасын сақтау үшін фаршымызды жақсылап құрамыз. Тартылған етімізді 8 бөлікке бөліп, дөңгелек формаға келтіреміз. Котлеттеріміз бірдей болып шығу үшін осындай арнайы форманы пайдаландым. Енді котлетті қуыруға кірісеміз. Ол үшін бізге осындай табаны қатты қыздырып, котлеттерімізді видеода көрсетілгендей екі бетінде қуырып аламыз. Әр бетін 4-5 минуттан қуырамыз.
Sosun kotletlerimizdi duğovkada 180 градуста таза піскенше 10 минутқа қойып аламыз. Енді қызанақты, қиярды чиңішке етіп турап аламыз. Соусына кетчуп пен майонезді араластырып аламыз. Табаға кішкене пісе май қойып, булочкаларымызды екіге бөліп, бір қыздырып аламыз. Ірімшік табаға жабыс қалмау үшін пергамент бумагасын төсеп, үстіне ірімшікті қойып ертемін. Ал енді бургерлерімізді видеода көрсетілгендей етіп жинай бастаймыз. Міне біздің бургерлеріміз дайын болды. Дәмі керемет, нағыз дәмханалардағы бургерден алмайды. Осы рецептпен жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Видеоны соңына дейін көрсеңіздер, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.